Бірлігі жарасқан ел озаттық. Ақтауда 1 наурыз Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні әрі алғыс айту мерекесіне орай шара өтті. Жиынға 400-ге жуық маңғыстаулық қатысты. Олардың қатарында қарттар үйінің қариялары, тазалық мекемесінің қызметкерлері, этномәдени бірлестік өкілдері мен жастар бар. Мерекеде аймақ басшысының алғыс хатымен марапатталғандардың бірі Демиш Қадырбаева. Ол 21 жылдан бері қала жолдары мекемесінде қызмет етеді. Үнемі шаһардың тазалығы үшін тыңбай қызмет етіп жүр. Атаулы күні еңбегі еленгеніне дән риза. Учаске басшысының айтуынша, бұл құрмет тек қана өзіне емес, барлық тазалық саласындағыларға берілген мадақ. Мына бүгінгі міне алғыс күні мына әкімшіліктен осындай марапаттап атыр біздерді. Рахмет марапаттап атқанына. Өте қуаныштымын. Біздің еңбектерімізді еленіп, осы жұмысшыларымыз жалпы күннің ыссында, күннің суығында бәрілігі осы далада жүреді. Соның еңбектерінің жемісі міне бүгін марапаттап жатыр біздерді. Мерекелік шарада ел тәуелсіздігіне қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті нығайтуға, патриотизмді дамытуға, сонымен қатар өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосып жүрген 20-ға жуық маңғыстаулық марапатталды. Оларға Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасы орынбасарының алғыс төсбелгісі, алғыс хаты мен облыс әкімінің марапаты табысталды. Алғыс айту күні ұлттық мерекеге айналды деп толығымен айтуға болады. Себебі бұл күні біз бір-бірімізге алғыс айтып, рахмет айтып, үлкен мереке бір-бірімізге деген жақсы тілектерімізді айтып жүретін үлкен мереке күні болып келе жатыр. Біз осы жылдың концепциясына қарасақ, бұл тек қана бір-бірімізге емес, осы бүгінгі күнделікті үлкен ерлік жасап жүрген әр түрлі мамандық есіне үлкен алғысымызды айтуымыз керек. Біз ән арқылы, би арқылы, әр түрлі жаңағы марапаттар арқылы оларға алғысымызды білдіріп отырмыз. Біздің Қазақстан бір шаңырақ астында тату, тәтті, тыныш өмір сүрудеміз. Менен біреу сен не тілер едің халқыңа десе, мен әуелі тыныштық тілер едім. Егер де бізде тыныштық болмаса, онда бізде ешқандай мүмкіндік бүгінгідей бір-бірімізге алғыс айту, бір-бірімізді құшақтау деген бізге болмас еді. Сол себепті мен ойлаймын, ең бірінші ел аман, жұрт тыныш болсын. Сонымен қатар шарада 100 әйелге ақ жаулық таратылып, тәттілер үлестірілді. Осылайша 250 адам мерекеде құрметке бөленді. Салтанатты шара өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Әуезді әнмен бейнелі бидің куәсі болғандар ерекше көңіл-күйге тарқат. Жансай Оразбай, Ролан Әметұлы, Дидар.